Ақпан айында еліміздің фермерлері үлкен съезде бас қоспақ. Бүгін сыр елінің асыраушы саласының өкілдері сол маңызды жиын қарсаңында мал мен егіннің жай-жапсарын, түйткілді тұстарын ортаға салды. Не айтылды? Нендей мәселе тез арада шешімін табуы тиіс? Жалпы стратегиялық саладағы проблемалар турасында. Қазақта жыламаған балаға емшек жоқ деген тәмсіл бар. Сол секілді елді асырап отырған саланың өкілдері өз жайын, өз айтпаса, оны өзгелер қайдан білсін. Ал проблема көре білгенге жетіп артылады. Бір жағармай бағасының өзі алқымнан алуда дейді агросаланың басығасында жүрген өкіл. Өзекті мәселелердің бірі, қазір біз көтеріп отырған мына жанар жағармайдың бағасы. Жылдан жылға өсіп келе жатыр, төмендетілген бағамен берем деген жанар жағармайдың өзі заправкаларда сатылатын бағадан сәл ғана төмен. Шешу жолдары көп. Ол туралы біз энергетика министрімен кездестік, өкілдерімен содан кейін атамекенде жиналыс өткіздік. Әдейілеп осы сұраққа байланысты шешу жолының бірі ол үкіметтің 5-ші қаулысы бар, кезінде қабылданған. Онда қазір 80-ші бензин ғана қалып отыр. Сұрайтынымыз сол қаулыға өзгеріс кіргізу. Иә, мәселені ашып ақтарсаң жеті артылады. Құзырлы министрлікке айтылар базына да бар. Мысалға, ведомство тарапынан сыр жерінде картоп өспейді деп сәуегелік танытқан шешімдер де шыққан. Күрішке қатысты да сыңар жақ тұстар бар. Бидай мен күрішті вегетациялық тұрғыдан алып салыстыру енді тіпті қисынға келмейді ғой. Одобрениеде гербицидте күрішке бидай қарағанда көп беріледі. Осы мәселелерге жаңа келген кезде мен бұны айтып отқаным, мына біздің өңірдің негізі дақылы күріш болғаннан кейін біздің де жаңағы басқа дәрі дақылдар сияқты күріштің де жаңағы проблемалы мәселелері көтерілу керек қой. Солтүстіктегі Сібірдегі малмен біздің малды салыстыруымен ол малдар сонымен оқалап көрмеген, баса көрмеген малдар көгілде жатыр. А бізде не? Құмның арасынан, одан кейін тамшының арасынан ол тамақ жеу керек. Онда климаттық жағдайда өсірілетін малдың жағдайы олармен конечно салыстыруға келмейді. Мен бұның бәрін айтып тұрғаным мынау ауыл шаруашылығында біз қанша жаңағы егістік көлеміміз аз болғанмен, малымыз аз болғанмен мына халықтың ауылдың халқының жағдайын дұрыстау үшін осы ауыл шаруашылығын өркендеу үшін осы мәселелер билікке жету керек деп есептейміз. Басқосуда егіннің жайын, төрткіліктің бабын білетін асыраушы сала өкілдері бірқатар түйткілді тұстарды ортаға салды. Несиесі бар, жағармай бағасы бар, тыңайтқыш субсидия, лизингі бар, бәрі-бәрін құзырлы министрліктен келген өкілдер жоғарыға жеткізетін болды. Олардан бөлек саладағы сыздауықтай сыздаған тұстар ақпанда өтетін фермерлер одағының съезінде айтылатын болады. Толығырақ сенбі күні штаған ақпараттық сараптамалық топтамасынан көретін боласыздар. Айнұр Тұңшпаева, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.